Кісілер қиындыққа тап болып, елсіз мекенде жалғыз қалып, тірі қалу үшін түрлі шытырман оқиғаны басынан өткізіп, түбі аман келіп жатады. Бұндай қиындыққа тап болған кісілердің оқиғасын кинодан, өмірден естіп көріп жүреміз. Көбіне ондай ерлік жасайтын ер адамдар екенін білеміз ғой. Ал шын өмірде осындай елсізде қалып, аман келген қыздар да болған. Ендеше ғажайып арнасы Жапанда адам төзгісіз қиындықтан аман келген үш қыздың басынан кешкен шытырман оқиғасын баян етпек. 1971 жылы 24 желтоқсан Перуден ұшып шыққан 202 жолаушысы бар ұшақ Жунгли Амазонка аралына келген тұста оң жақ қанатынан найзағай түсіп қалың орманға құлап түседі. Борттағы 201 жолаушының барлығы қаза табады. Тек ғажабы сол 17 жасар мектеп оқушы Джулиана Кепке аман қалған. Қыз қатты соққыдан есін келесі күні бірақ жиған. Қатты соққының әсері болу керек, аяғы өз-өзіне бағынбай біраз жатқан. Одан қалды бір көзі мүлдем көрмей, екінші көзі бұлдырап көрінген. Қыз шамалы есін жиған соң мамасын тауып алмақ болған, бірақ маңайынан ешбір тірі адамды таба алмаған. Қыз 4 күн бойы құтқарушыларды күткен, ақыры еш қайыр болмаған соң жолға шыққан. Құтқарушылар жоғалып кеткен ұшақты қанша іздесе де, тұтасып жатқан қалың орманның ағаштарынан еш белгі таппаған. Жулиана құтқарушы ұшақты көріп айқайласа да, олар бұны байқамаған. Қыз құлаған ұшақтан шашылған заттардың ішінен ұсақ тас кәмбит тауып алып, соны біраз күн азық еткен. Кейін балық аулап, түрлі ормандағы жабайы жемістерден жеп жүрек жалғаған. Түнде қорқынышқа толы қалың орманның ішінде ұйықтау да мүмкін болмаған. Одан қалды Джулиананың иығындағы жарасы деңдеп, іріндей бастаған. Қыз ауыр жарақатымен 10 күн бойы суды жағалап жүрумен болған. Ақыры бір қайыққа кездесіп, оның үстінде моторын жауып қойған палатканы үстіне жамылған күйі талықсып ұйықтап кеткен. Сәлден кейін шулаған жігіттердің даусынан оянған. Балықшылар бұны көріп, іле көмектескен. Жарасын бензинмен жуып, орап, жақын жердегі ауруханаға жеткізген. Кейін Джулиананың көмегімен құлаған шақтың орнын тауып алған. Осы Джулиананың басынан кешкен жайлы екі бірдей кино түсірілген. Келесі оқиға 1983 жылы Тами Ешкраф есімді қыздың басынан өткен. Ол өзінің жігіт екеуі кішігірім кемемен мұхиттың ортасына серуенге шыққан. Олар бұл мұхит жолымен бірнеше рет жүріп өткен. Бірақ бұл жолы оларды биіктігі 14 метр толқынды дауыл әбігерге салған. Мұндай алып дауылға кішігірім кеме төтеп бере алмаған. Қыздың жігіті қалыңдығын іле кеме астындағы бункерге жасырып, өзі кеменің дізгінін ұстап тұрамын деп үстінде қалған. Құтырған толқындар кемені әрі-бері ырғап, аударып тастап, жігітті өз құшағына орап алып кеткен. Ал Тами Ешкраф бір тәулік өткен соң есін жиған. Соққыдан бүкіл денесі ауырсынған, басы меңзем болған қыз тұрмысқа шығып, бақытты болам деген жігітінің қаза болғанын түсінген. Қыз аударылған кемеде не істерін білмей 2 күн жатқан. Кейін өз-өзін қолға алып, қайткенде де бұл жерден шығу керек деп амалдай бастаған. Бірінші кезде аударылған кемені орнына келтіру үшін толқындардың басылғанын күтіп, кейін барлық заттарды кеменің бір жағына жия берген. Ақыры кеме салмақпен басылып, аунаған қалпы орнына келген. Бірақ қыз кеменің бұзылған моторын жөндей алмаған. Дегенмен желпеуішті көтеріп, ақырын болса да алдыға жылжи берген. Бір қуанатыны жейтін тамағы жеткілікті болған. Кейін балық аулап, оны кептіріп жеген. Не керек, қыз 40 күн бойы жүзіп ақыры гавайлық бекетке жеткен. Тами осы 40 күн мұхит үстінде жүріп 18 килограмм салмақ тастаған. Кейін Тами Ешкраф өзінің басынан кешкен жайлы кітап жазған. Енді ұзын құлақтың айтуынша осы кітаптың желісімен кино түсіріліп жатыр дейді мыс. Келесі оқиға 1921 жылдың жазында орын алған. Англияның канадалық оқымыстылары солтүстік мұзды мұхитта орналасқан Рангел деп аталатын аралға жолға шығады. Мақсаттары адам аяғы баспаған жерге барып, зерттеу жүргізіп, жаңалық ашып, ғылыми жоба жасамақшы. Жолға шыққандардың құрамында 4 ер адам және 1 әйел адам болған. Ол әйелдің есімі Ада Блек Джек.
25 жасар Білек өзге топ мүшелеріндей оқымысты ғалым болмаған. Қыздың бар міндеті топ мүшелеріне тамақ дайындап, киімдерін жуып беру ғана болған. Бұл қауіпті сапарға Білек ақша үшін ғана шыққан, себебі оның кеуде ауруына шалдыққан ұлының еміне ақша керек еді. Саяхатшылардың алғашқы күндері ойдағыдай өтіп жатты. Тамақтары жеткілікті, арасында аңға шығып жүрген. Тек бірінші қыс келгенде олардың тамағы таусылып, аңшылықтан түк шықпай тарыға бастаған. Қысты әрең өткірген. Саяхатшылардың арасында бір жігіт ауруға шалдығады. Қалғандары жолға шығып кері кетпек болған. Білек ауру жігітті қимай оған қарап, жолаушылардан қалып қояды. Жолға шығып кеткен үш жігіт сол кеткенін еш хабарсыз жоғалып кеткен. Не кері келмеген, не елдеріне де жетпеген. Көп ұзамай Білектің қасындағы қалған ауру жігіт көз жұмған. Мұздары таудай, аязы балдай аралда Білек жалғыз өзі қалған. 5 ай бойы аралдың көзге көрінген құс аңдарын аулап күн көрген. Оның жалғыз серігі саяхатшылармен бірге келген мысық болған. 5 айдан кейін аралға құтқарушылар кеме келіп, әйелді үйіне жеткізген. Үкімет оның ерлігіне тәнті болып, қыруар ақша берген. Ол ақшамен ұлын емдеп жазған. Кейін тағы бір ұл босанған, сөйтіп 80 жасқа дейін өмір сүрген. Қыздардың 40 жаны бар деген осы шығар. Негізі ер адамдарға қарағанда қыздар шыдамды, төзгіш келеді дейді ғой. Достар, бейнен аса лайк басып, каналға жазылыңыздар. Сіздермен бірге Қазақ YouTube-ын дамытайық.